Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары, терроризмге қарсы күрес басқармасының басшысы Владимир Воронковпен және Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің терроризмге қарсы күрес комитеті атқарушы директоратының атқарушы директоры Наталья Германмен кездесті. Мемлекет басшысы Астанада өтіп жатқан қауіпсіздік және ынтымақтастық жөніндегі Орталық Азия форумына қатысқаны үшін Біріккен ұлттар ұйымының делегациясына алғыс айтты. Кездесу барысында аймақтағы қауіпсіздік пен тұрақтылықты қамтамасыз ету, террористік қауіп-қатерлерге қарсы іс-қимыл мәселелері талқыланды. Біріккен ұлттар ұйымы өкілдері Қазақстанның бұл саладағы күш-жігеріне жоғары баға беріп, еліміз Біріккен ұлттар ұйымының терроризмге қарсы күрес мәселесінде көшбасшылардың бірі екеніне назар аударды. Біз Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антони Гутерриштің қызметін жоғары бағалаймыз. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, оған ізгі тілегіммен сәлемімді жолдаймын. Қазақстанға келер болсақ, біздің тарапымыздан Біріккен ұлттар ұйымының кең ауқымды қызметіне жан-жақты қолдау көрсетіледі. Бүгінде Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесін реформалау қажеттігі туралы көп айтылып жүр. Бұл мәселе демократия қағидаттарына сай егжей-тегжейлі талқылауға лайық деп санаймыз. Әрбір ел бұған өз үлесін қосып, пікірін айта алады.